бастағым келе ғой. Рифкат балам, бүгін балабақшада қандай мереке болды? Шаңырақ мерекесі болды, иә? Шаңырақ деген бұл балам отбасының бірлігі күні. Біздің атам екеуміздің шаңырақ құрғанымызға 40 жыл уақыт болған. Міне сенің ата-ананың да шаңырақ құрғанына 13 жылдың уақыты болыпты. 4 баланың ата-анасы болды. Сенің анаң да көп балалы ана болды. Сенің 2 ағаң, 1 қарындасың бар. Міне үлкен отбасындағы шаңырақ болып отырсыңдар. Біздің осы Наурыз мерекесінде, Наурыз айында мерекелер өте көп екен. 1 Наурыз алғыс айту күні, 14 Наурыз көрісу күні, міне 17 Наурыз шаңырақ мерекесі екен, отбасы мерекесі екен. Енді алда 22 Наурыз ұлыстың ұлы күні, ақ түйенің қарны жарылған, қазақтың үлкен Наурыз мерекесі, жаңа жылы келе жатыр. Ол мерекеде Наурыз көже пісіріледі, ұлттық ойындар ойнатылады. Сендерде балабақшада қандай ойындар ойнайсыңдар мерекеде? Арқан тарту, тағы да? Асық ату, көкпар тарту, осының бәрін сендерді әпкелерің, тәрбиеші апайлары балабақшада сендерге үйретеді, иә? Міне жақсы, Рифкат балам біраз ойын түрлерін біледі екен қазақтың ұлттық ойындарын. Болашақта осындай сенің жолыңның ашық болып, жарқын болу үшін мен саған бір бата беріп қояйын, иә? Наурыз мерекесі құтты болсын, ақ мол болсын, қайда барсаң жол болсын, шаңырағың биік, керегең кең болсын, арман тілектерінің бәрі орындалып, болашақта еліңе елеулі, халқыңа қалаулы азамат болуыңа тілектеспіз. Аумин.